Бүгін 15-ші қараша, төл теңгеміздің туған күні. Биыл ұлттық валютамызға 24 жыл толып отыр. Осыған орай, ана мен бала бағдарламасында балаларды ақша жұмсауға, қаржылық сауаттылыққа қашан және қалай үйретуге болатындығы жайында сөз етуді жөн көрдік. Бұл тақырыпты әңгімелесу үшін студиямызға психолог маман Ақтоты Мырзахметованы шақырған болатынбыз. Хош келдіңіз, Ақтоты ханым. Хош көрдік. Мерекеміз құтты болсын дейміз. Жалпы балаға қанша жастан бастап қолына ақша ұстауға үйрету керек? Ақша туралы әңгімені қай жастан бастап атана баласымен жұмыс жасау керек осы тұрғыда? Жалпы енді осы заманда ең бастысы атана сауатты болу керек. Атана барып соны балаға үйрету керек. Сонда балаға ақшаны мысалға 6-5 жасында қасыңызға ертіп жүргенде дүкенге алып барасыз ғой. Сол кезде соның жаңағы бағалары тұрғанын көрсету керек. Осыдан басталады негізі. Қалай сатып алады, оны неге сатып алады, ол не нәрсеге жұмсалады деген сияқты қасында ертіп жүріп, көрсете жүріп, айта жүру керек. Және мынау зерттеу қорытындылары бойынша 6-7 жаста күніне балаға ақша жұмсауға өзіне шек қойылу керек та, соны беріп отыру керек. Ал енді 7-8 жас, 9 жаста енді көрсетіп жазып көрсетуге болады бұны. Мысалға, мынау күніне балаға мысалға берілетін нәрсеңіздің өзінің шама шарқы бар. Сол мектепке барады ғой. Мектепке барғандықтан оның күнделікті ішетіні бар, кішкене сусыны бар. Енді 500 теңге ғой. Жоқ, 500 теңге деген енді көп. Көптік жасайды. Мысалға, көбіне біз бастауыш сынып оқушысына арнайы сауалнаманың қорытындысы бойынша балаға күніне мысалға 200 теңгеден береді деп қорытынды бойынша солай ата-аналардың жауабы болды. Сол 200 теңгені күніне мысалға 7 жастағы балаға береді екенсіз. 7 жас. 7 жас, иә? Күнге беріп тұрасыз. Бұл содан кейін бұл қалалық жердегі балалар ма әлде қалалық жердегі балалар? Қалалық жердегі балалар. 200 теңге берсек айтып 3 теңгеге жетпейді деп шағымданып жатады балаларымыз. Бұл орта есеппен алынғанда, орта есеппен алынған. Келесі, негізі солай үнемдей білу керек. Баланы сол кезден бастап үнемділікке үйретуге. Егер сіз 500 теңге беретін болсаңыз да, 500 теңгені бала бір күнде жаратады. Өйткені ол қытырлағын, тағы да тәтті нәрселерін алып қоюы мүмкін. Сондықтан сіз тек қана өзінің денсаулығына қажетті нәрсені ғана сол күнгі нәрсені есептеп бересіз. Келесі, не көрсетеді? Одан кейін мысалға аптасына екі рет беріп отырасыз. Бұл 8-10 жас аралығында. Сонда күніге бермейсіз, аптасына екі рет беріп отырасыз. Сонда ол үнемдеп жұмсауды үйренеді. Осы екі аптаның ішінде осы ақшаны мұншаға жеткізуім керек деп үнемшілік пайда болады. Дұрыс. Енді бір айға бересіз. Бір айға бересіз, сонда 10 жас пен 13 жас аралығында беріледі. Осылайша құсын өсе бастайды, бұлардың қажеттіліктерде өсет, сондықтан бұның жаңағы күндік шаққан есебіңізде соған байланысы өсіп отырады. Жақсы. Енді сондай-ақ біз бүгін столдың үстінен мынандай ақша тиын жинайтын копилка дейміз ғой, көріп тұрмыз. Қаншалықты осыған әуес қылып баланы үйреткен дұрыс, тәрбиелеген дұрыс? Мынау копилка негізінен бұрыннан бар нәрсе ғой. Негізі мынау жақсы екен, асты ашылмайтын. Қазір көбіне балалар асты ашылатын жасаған, салған күйі алғысы келіп тұрады да тезірек жиналуға бермейді. Мысалға көбіне бізде қазақта бар ғой жаңағы бір нәрсеге көрімдік сұрау, сонда кезде берілген нәрселерді салып қой деп баланы үйрету керек. Сосын туған күнде берілген нәрселерді ішіне салып қой деп. Жалпы дұрыс қой. Дұрыс. Бала тәрбиесінде. Бұл сауатты атана осыған үйрету керек. Сонан кейін жаңағы күнделікті берген қаражаттан қалған бар, өзі үнемдейді. Үнемдесең осының ішіне салып отыр деп көрсетіп отырсаң. Сосын оны кез келген уақытта ашуға рұқсат етпеу керек. Оны түсіндіру керек. Белгілі бір уақытқа, мына уақытта ғана ашамыз, сол уақытта осының ішінде қаншалықты нәрсе болса, сенің осындай қажеттілігіңе жаратылады деген сияқты. Әр қашан балаға түсінік беріп отыру керек. Және осы жерде жаңа айтпай кеттім, ең бастысы атана сол күнделікті өзінің жаңағы табысы жұмыстың арқасында айына бір ақ рет алып келетін, соны бүкіл отбасына шаққанда бір ай бойы
соны дұрыстап, үнемдеп жұмсау керек. Оның бәрі бізбен сізге байланысты, отбасы мүшелерінің бәріне байланысты екен. Балаға әрқашан түсіндіріп отыру керек, айтып отыру керек. Тіпті, мысалға, қазіргі кездерде бар, несие алатын жағдайлар бар кейбір отбасында. Сол несиені де жасырмай, балаға не үшін алынғанын ашық айтып отыру керек. Бала қорқып кетпеу керек, несиені не екенінен. Несиені көмек үшін ғана алынады, оны қарыз деп емес деп, осын бәрін түсініп айтып отырса, бұл нұр үстіне нұр болған болар еді. Бүгін енді төл теңгеміздің туған күн деп жатырмыз ғой. Соның құрметіне алғашқы шыққан мінекей теңгелеріміздің де түрлерін әкеп қойып жатырмыз. Дәл осы күні өзіңіздің келіп, осы ақша жөнінде біраз пайдалы кеңестеріңізбен бөлісуіңіздің өзі тегін емес, көптеген аталымдарға пайдалы кеңес болды деп ойлаймыз. Рахмет үлкен.